Одан кейін кішкентай балдар бар үйде. Шауып ойнап жүреді. Бізге бәрі олар жүре береді. А кейбіреулерге қонақ келеді, басқа болады. Кейбір адамдар жас балдарға үйіріліп түсіп кетеді. Хоп, одан кейін ол кетті олар. Ана балдарын біреу шыр ете қалады. Не істейміз? А сонша адамның ішінен сенен кел деп біреуін ұстаймыз ба? Ал, онда жақсы да жаман да Құдайдан енді отырамыз. Бірақ амал жасауға болады ғой. Амал аналарға шай бердің, тамақ бердің. Кеседегі шай төкпеу керек. Ішінде бар болса да, жоқ болса да бәрінің несін ана суды айналдырып бір пиалаға құю керек, ана шайып-шайып бәрін. Сөйтіп олар кетті ма, ана жаққа қойып қой, ана шыр етіп жыласа, балаға шай қасықпен бір қасық ішкізіп, маңдайына жағып, алқымына жағып, аяқ қолдарына жағып нету керек, анау жеңілдеп өтіп кетеді. Ал Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ал-айну хаққун деген, көз хақ деген. Егер біреудің ажалы тағдырдан болмаса, көзден болады деген хадисте бар. Тағдырдан болмаса, көзден болады деген. Соның үшін бұндай нәрселерге сақтық жасау